мұрат мырза шаңырағымызға қош келдіңіз рахмет көңіл күйіңіз қалай деп сұраған дұрыс па дұрыс емес па көңіл күйі жақсы көңіл әрқашанда жақсы ғой жақсы өте жақсы көңіл күйі бұл жаңа жылдың алдында бір өзі бұл бұл күй баяғы біздің совет үкіметіндегі бала кезімізден қалған күй көңілді сізге қарасақ өмір сүргіміз келеді позитиві позитив иә аға биылғы жаңа жылды қалай қарсы аласыз жоспар құрып үлгердіңіз бе енді биылғы жаңа жыл өткен жаңа жыл сияқты ғой ол отбасымен бірге дастархан жайып телевизор қойып қойып елбасымыздың құттықтауын тыңдап иә оған шейін тамақ жеуге болмайды оған дейін <Өшін> тамақ жеу болмады тамақ жеуге болмайды иә тек анда санда бүйтіп алып кетпесең сол сағат күтесің құттықтау болады құттықтаудан кейін тамақты жейсің концерт көресің отырасың әке мына жаңа жылдың алдында өзіңіздің жасайтын бір ырымдарыңыз дәстүрлеріңіз бар ма енді жаңа жылдың енді ырымдары болғанда баяғы ырымдар қалған ғой енді ауру қалса әдет қалмайды деп мысалға дастарханның басына бір жаңа киім киіп аласың жаңа киім Жаңа киім бір иәөзің киіп соған мәз болып жаңа жылда киемін ғой деген сияқты ғой адам баласы өзі қызық қой мысалы ең қызығы жаңа жылдан кейін мен диетаға отырамын дейді ал сіз не істейсіз жаңа жылдан кейін не істейсіз жаңа жылдан кейін мен диетаға отырмаймын мен соғым жемін соғымй қыс бойы соғым жейміз иә бойы соғым иә аға өткен жылға ренішіңіз жоқ шығар енді екі мың он төртінші жыл несімен не құтты болды екі мың он төрт енді аллаға шүкір жақсы болды ұ -ұ. жаман болған жоқ енді жаман деп айтуға болмайды бәрі жақсы болды бәрі ойдағыдай болды ең басты бәрі орын орнымен болды да уақытымен марат мырза енді әдеттегідей жаңа жылға қарсы тамаша ойын сауық отауының көрерменге берер қандай жаңалығы бар қандай қойылымдары бар енді енді кеше ғана тамаша ойын сауығымыз өтті ә, аллаға шүкір жаман емес жақсы болды өзіміздің сол берілген өзіміздің қойылымдарымыз орынмен, заманына сай енді тамаша ойын сауық отауының өзінің ә, былай айтқанда көрермені бар әрине былай отыз бестен жоғары қалыптасқан иә қалыптасқан енді сол отыз бестен жоғары демекші аға тамашаға осы жылы 35 бес жыл толып отыр міне иә иә театр жаңа актерлармен толығып отыр тағы да қандай жаңалықтар бар театрда ы жаңалықтар енді театрда жаңа актерларды алдық ыыы бір енді өзінің қатты жаңалық енді жоқ бір жарып жаратын жаңалықтай бірақ та өзінің салмағымен жақсы өтті мхм жалпы өзіңіздің тамашаға келгеніңізге қанша жыл болды тамашаға ең бірінші шыққан екі мыңыншы жылы бірінші шықтым он бес болады, екен иә жылдай болып болады бұйыртса иә кәдімгідей он бес жылдай бәрекелді осы жерде ұм, аша әдемі әңгімемізді үзе отұрып кезекті бір ә, келесі көрініске берсек содан кейін қайтып ораламыз міндетті түрде сіздермен бірге жаңа күн бағдарламасы және бүгінгі біздің қонағымыз марат көккөзов марат аға жалпы ә, тамаша әзілсысқақ театрына тек қана өнер академиясынан шыққан актерларды ғана алады бұл рас па және неліктен Ө, өте дұрыс өткенім, ә, өнер академиясын бітіру ол бі, бізде бірінші сұрағымыз сол иә yeah. өйткені ол кәсіби оқуын бітіру керек төрт жылда оқу керек екі жылда оқи mm -hmm. ол сахнаның өзінің заңы болады сахнаның өзінің ыіі ә, керекті нәрселері болады соны білген дұрыс мысалы mm -hmm. көбілері ол енді халықтың арасында өте көп мысалы ә, оқу бітірмеген бірақ та күлдіреді yeah. ағайын тума туыстың арасында жора жолдас құрбы қордастың арасында тіпті мысалы ауыл ауылдарда бар мысалы ондай актерлар бірақ та ыыы ә, сахнаға шыққан кезде үлкен залға шыққан кезде үш мың орын мысалы үш мың орынның ішіндегі алты мың көз қарайды иә иә yeah. ол да өзінің сахнаның бір киелігі бар ондай жігіттер бар шығар бірақ та білмеймін uh -huh. бірақ та өзінің кішкене оқуы кішкене артында багаж болған дұрыс ал енді жалпы қойылатын басты талаптар қандай uh мысалы -huh. сізге театрыңызға келгісі келетін жастарға не нәрсеге қатты мән беру керек оқу керек оқуы міндетті түрде сосын ә, ә, әзілге өте жақын болу керек мысалы көп актерлар жас кезінде үлкен актерларға ол міндетті түрде біздің қазақстан республикасы емес үлкен басқа да ірі ә, мемлекеттер бар ғой ә. осы ә, комедия жанрында тарай, майталмандар еліктеген адамдарыңыз болды ма енді жалпы еліктеген адамымыз енді былай айтқанда өзімнің былай пасонына қарағанда иә иманды болсын құдай ағамызға көп еліктейтінбіз баяғы мектеп кезінде ә, маған берген педагогтар жалпы айтқан сен ә, құдай құдайбергенге ұқсайсың пасоның түрің ұқсайды деп бірақ та ол кісінің орны бөлек сенің орның бөлек деп айтқан ұқсамауың керек деп ұқсамауың керек, керек. сен бір өзің жолыңды да табуың керек деп сондай үйреткен әрине сіз өз жолыңызды таптыңыз міндетті түрде ал енді көптеген фильмнің басын қайырдыңыз тағы да қандай фильмдер немен қуантасыз кино киноға шын айтамыз киноға баруға уақыт болмайды кино өзінің уақытын көп алады таңертеңнен кешке шейін ауа қарай сол бір уақыт болған кезде біз барып сол уақыт табылған кезде көбінесе сіз полиция қызметкерлерінің рөлін сомдайсыз маат аға керек өзіңізге осы мамандық жақын ба енді қазақстанның полиция қызметкері келбеті осындай шығар деп айтамын иә yeah. толықтау <laughs> қарны бар деген сияқты енді режиссерлардың көруі бойынша мысалы милицияның рөлін бір бес рет пе алты рет пе ойнадым бес алты кинода ойнадым yeah. мамандығыңыздың танымалдылығыңыздың пайдалы жағы бар ма пайдалы жағы бар ол енді әрбір әртістің әрбір әрбі өзінің енді халық халықтың бәрі таниды өзінің, қалқ, ә, өзінің мысалы базарда болса а маратжан келдің ба uh -huh. анау Ана, мынау деп әйтеуір сені жақсы көремін дейді сені жақсы көремін дейді да uh -huh. бір келсін артық салып жібереді мәкеңнің үлгтысы көп та иә кейбіреулер кейбіреулер енді пенде болған сон ананы қымбаттап жібереді деген сияқты ондай hmm. да бар ма ондай да болады ондай да болады марат көккөзов актер болмағанда кім болатын еді марат көккөзов актер болмағанда жалпы мен өзімнің кішкентай кезімнен врач боламын деп армандағанмын дәрігер дәрігер өте қызық Ә, кішкентай кезімде кітаптарымды оқып жаңа жездеміз врач болып жүрген соның кітаптарын оқып бір жазып бір сондайға бір ұмтылған болған дәрігерге бірақ та енді өнер жағы ә, алып кетті баскетды <ролос Ést> иә алда қандай жоспарларыңыз бар аға алдымызда енді жоспар бұйыртса наурыз наурызға дайындық болады тамаша ойын сауық отауы өте жақсы енді міне жаңа жылдың келуіне санаулы күндер қалды көрермендерге деген өзіңіздің таңғы тілегіңізді айтсаңыз осы 2015 мың он бесінші жыл ә, қой жылы қой жылы өзі қой ә, сондай біздің қазақтың бір киелі бір қой ғой өзі жалпы қой жылдай өзі сондай салмақты орнымен болған тілеймін үйлеріңізде тек қуаныш болсын үйлеріңізде көп той болсын ә, үйленбеген жігіттер үйленіңдер күйеуге ә, шықпаған қыздар күйеуге шығыңыздар балалы болыңыздар немерелі болыңыздар шөберелі болыңыздар деймін бәрекелді айтқаныңыз келсін мұрат аға мен де сол күйеуге кететін. ойлап өз сіз тілеген барлық тілектеріңізге біз де қосыламыз сізге де бар жақсылықты тілейміз тек бақыт қана болсын үйіңізде шаттық қана болсын дейміз бізге уақыт бөліп келгеніңізге көп көп рахмет мәке алты алаштың арқалап жүрген азаматсыз ғой аманатын арқалап жүрген қазақ өнеріне керексіз сіз бізге керексіз бала шағаңыздың рахатын келе бересіз иә рахмет сіздермен бірге жаңа күн бағдарламасы біз жалғастырамыз